Қайырлы күн, құрметті оқырмандарым. Бүгін осындай өте дәмді пирожки немесе беляши десе де болады дайындаймыз. Бізде бір ерекшелігі қамырына картошка қосып дайындайтын боламыз. Өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер менімен бірге. Каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, комментарий бөліміне сұрақтарыңызды қоя қойыңыздар. Ең алдымен бізге осылай тазаланған, сырты таза, жуылған картопты турап аламыз. Ыдысқа салып, су құйып, газға қойып пісіріп аламыз. Міне бізде картопымыз пісті. Суымен бірге осылай еземіз. Біркелкі етіп. Жақсылап езіп болғаннан соң басқа ыдысқа құйып дәмдеуіштер қосамыз. Шекер, тұз және бір жұмыртқа қосып жақсылап араластырамыз. Ашытқы саламыз, яғни дрожж салып, тағы да араластырамыз. Ең соңында ұн саламыз. Мөлшерленген ұнның барлығын салып болған соң, қолымызбен жақсылап қамыр илейміз. Және осы қамырдың бетін жауып, жарты сағатқа қоя тұрамыз. Енді бізге ортасына салатын начинкасын дайындау керек. Пиязды ұсақтап тураймыз. Басқа ыдысқа салып, фаршты да үстінен салып, пияздың араластырамыз. Үстіне дәмдеуіштен бұрыш және тұз қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Тұз, бұрыш барлығы жақсылап араластыру керек. Табамызға шамалы ғана бір қасықтай май құйып, фаршты осылай қуырамыз. Фаршты қуырып алған дұрыс. Бізде қамыр көтеріліп, әдемі болып дайын тұр. Осыған үстіне сұйық май құйып, қолымызбен жақсылап қамырды бір басып аламыз. Шамалы бетін жауып, 5 минуттайға қойып, енді қамырды осылай бөлшек-бөлшекке алып, үлкендеу көлемде аламыз. Бөліп дайындап аламыз. Қолымызға қамыр жабысып жатса ештеңе етпейді. Сұйық майдыға батырып жасай береміз. Ортасына дайын тұрған фаршты саламызды біріктіріп, осылай домалақ көлемде үстінен басып шығамыз. Шамалы ортасын басып жібереміз қамырдың. Шет-шетін жинақтап, оңай жабысады қамыр. Үстінен басып, барлығын осылай дайындап шығамыз.
Табаға май құйып, майды қыздырып, қамырды осылай саламыз. Бетіне қасықпен майды құйып отырамыз. Бірінші жағы қызарып қуырылғаннан соң екінші жағына аударамыз. Өте әдемі болып шығып жатыр. Екіншісінде салып жатырмын. Ингредиентінің барлығын описание бөліміне қалдырып кетемін. Міне бірінші жағы қуырылды. Екінші жағына аударып, тағы да қызарғанша қуырамыз. Дәл осы рецептпен жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Қамырына картошканы езіп, пюре қосып жасасаңыздар, өте дәмді болып шығады. Міне біздің пирожкиіміз, беляшиіміз дайын болды. Балалар сабақтан келгенде осылай пісіріп дайындап қойдым. Балаларға өте қатты ұнады. Міне біреусінің ортасынан бөліп көрсетіп жатырмын. Сіздерге видео рецепт ұнаған болса, каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, поделицаны басып, WhatsApp желісіне тарата қойыңыздар. Сіздермен бірге болған Гүлнұр Темировна.